Елімізде инвесторларды қорғауға арналған прокурорлық сүзгі жобасы енгізіледі. Осы ретте облыс орталығында барлық құзырлы мемлекеттік орган өкілдерінің қатысуымен дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Мемлекет басшысы алтын сапа және пара сыйлықтары иегерлерін марапаттау рәсімінде бизнес үшін әділ әрі ашық ойын ережесін қамтамасыз етуге бар күш-жігерімізді жұмсаймыз деді. Осы ретте президенттің тапсырмасы бойынша келері жылы прокурорлық сүзгі жобасы іске қосылмақ. Мақсаты инвесторларды негізсіз айыппұлдардан қорғау. Инвесторлар үшін жағдайлардың болған емес, соттаулар басталғанға дейінгі алдын ала жұмыстар енгізу. Президенттің 4-ші желтоқсандағы жарлығына сәйкес инвесторлардың инвестициялық штабтың шешімі бойынша барлық мемлекеттік органдарға бұл шешімдер міндетті болып табылады. Тиісінше орындамаған үшін басшылар дербес жауапты. 13-ші желтоқсанда өткен штаб отырысында барлық мемлекеттік органдарға инвесторларға қатысты бірқатар шара қабылдау жүктелді. Ал келісім шартты бұзу сияқты мәселелер прокуратурамен келісу арқылы жүзеге асады. Бұл бағыттағы жұмыстар бас прокурордың қатаң бақылауында және ай сайын облыс және мемлекет көлемінде қорытындыланып отырмақ. Оның қызметін тоқтату, рұқсат беретін құжаттардың тоқтату, жою немесе олардың мерзімін ұзарту мәселесі. Bir жақты келісім шарттарды бұзу сияқты мәселелер бұл шаралар қолданғанға дейін прокурорлармен келісу жатады. Бүгінде облыс прокуратурасы 5 инвестордың құқығын қорғады. Мамандардың айтуынша туындаған түйткілдің басым көпшілігі жер мәселесі бойынша туындаған. Ақмаржан Қалымбек, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.